Ден сау бала, жоспарланған жүктілік бұл қазіргі медицинаның насихаттап жүрген терминдері. Өйткені туа бітті қаумен өмірге келетін бүлдіршін сан артқан. 2022 жылдың аяғында елдегі жарым жан бала саны 100 мыңнан аса деп көрсетілген. Ал одан 2 жыл бұрын 2 есе аз болатын. Сәбилер саулығы туралы ізденіп көрген едік. Қазақстанда денсаулық бағдарламасының 2020-2025 жылдарға арналған жобасы жүзеге асып жатыр. Басты мақсат қоғамдық денсаулық сақтауды дамыту, аурулардың алдын алу. Сонымен қатар жастар денсаулық орталықтарын күшейту арқылы балалар саулығына көңіл бөлініп келеді. Құжатта менталді және репродуктивті денсаулыққа ерекше ден қойылатыны көрсетілген. Бұған дейін емханалар, білсеңіздер, педиатриялық көмек, балалар емханасы бөлек болатын. Консультация, женская консультация дейтіміз бөлек болатын. А қазіргі таңда бұның бәрі бір жерде емханаларда шоғырлан. Бұл дегеніміз отбасы, алдын алу жұмыстары, барлық егерде мынау стационарлық көмектерге қарайтын болсаңыздар, негізгі үлес мемлекеттің көзқарасы бойынша осы емханаларға беріледі. Ауырмаудың жолы алдын алу, бекітілген скрининг, профилактикалық тексеруден өтіп отыру. Бұл бойынша емханалар жұмыс істейді. Сау баланы өмірге әкелу үшін отбасын жоспарлау керек дейді дәрігерлер. Бүлдіршіннің дұрыс дамуы мен тамақтану жайлы кеңес беретін арнайы кабинеттер де тұрғындарға ашық. Жалпы барлық балаларға көмек көрсетілетін медициналық көмектің барлығы қазіргі таңда соңғы 3 жылда осы біздің балалар ауруханасында орталықтандырылып, барлық мамандардың, барлық медициналық көмектің түрлері осы балалар ауруханасында көрсетіледі. 2023 жылы жұқпалы аурулар орталығы балалар ауруханасының балансына берілді. Қазіргі таңда шаһар бойынша стационарлық көмек көрсету жолға қойылған, төсек орын тапшылығы жоқ деді бас дәрігер. Қалалық балалар клиникалық ауруханасына жылына 190 мыңға жоқ бүлдіршін медициналық көмекке жүгінеді. Бұл көрсеткіш соңғы 3 жыл ішінде 34.6%-ға өскен. Лаура Сарман, Алмаз Данабекұлы, жаңалықтар.